Арыс қаласында ұлттық бірыңғай тестті тапсырған талапкерлердің апелляциялық өтініштерін қарау кейінге қалдырылды. Жоспар бойынша ол кеше, яғни жарылыс болған күні өтуі тиіс болатын. Жалпы Арыс қаласында ұлттық бірыңғай тестілеу өткізетін бір пункт орналасқан. Онда тестілеу басталғалы екі рет емтихан қабылданды. 21 маусым күні, 23 маусым күні екілек өтті. Жалпының өтініште түскен саны 779. Осы екілектің ішінде 772-сі қатысты. Енді 98% қатысты. Олар ұлттық бірыңғай тестілеу тестіне тапсырды. Үшінші лек бізде болған жоқ ол жерде. Енді апелляцияны біз кейінірек өткізетін боламыз. Тестілеудің 5-ші күні Түркістан облысының түлегі ең жоғары 140 балды жинады. Ал жалпы еліміз бойынша тест тапсырған түлектерден республикалық апелляциялық комиссияға 111 өтініш келіп түскен. Оның ішінде 63-ші қанағаттандырылды, 81-і кері қайтарылды. Айта кетейік, тестілеу 30-шы маусымға дейін жалғасады.